общем костерді қалай жасаймыз? Вообще Майнкрафттағы костерді қалай жағамыз? Вообще мына жерден қазір мен балтамды аламын да, осы жерден ағаш шығарамын. Екеуін жарамын. Шу жерден палка аламын керек. Палка алып жүрейін. Осындай зат алып аламыз. Одан кейін палка алып аламыз. Одан кейін маған бар ғой да, тағы да бір не алып керек, ағаш. Штуртын алып аламыз костюм. Осының бәрі бір-екі адамдар не деген көрінеді. Оны костюмды не фарский называй саламын. Вообще осының қазір қалай саламын. Маған қазір оғыл керек болды. Өзімнің ана жерде сандырма алсақ. Сандырма алып сақталған. Уже үй салып отырмын. Видео шығады. Şimdi burada alamaz. Şimdi şaht жасап отырып, штурд өтіп, күн өтіп кетті, короче. Оны кәдімгі білмеймін. Шіпшем мен бар ғой. Видеода фарский қолданмаймын ғой. Кейде ол видео, анандай бір үлкен видеоларды айтатын да. Şimdi ағашты аламыз, мынаны істейміз. Міне, бәрі дайын. Бір палка, мынау ағаш, костер, ағаш. Отын жаратмай, костер алып жасап аламыз.